Мәссаған, мұндайды Мұсадан ешкім, тіпті Аруфандар да күтпеді. Күтпеген жағдай орын алды. Мұса әлеуметтік желідегі парақшасында сторис арқылы күтпеген жазба жариялады. Мұса сторис арқылы «Бітті, Роза деген тақырып жабылсын» деп жазды. Аяқ асты Мұса мұны көрген қолдаушы қауым абдырап қалды. Еске салайық, Роза қызымыз жақында Қытайдан ат терлетіп Мұсаны көруге келген болатын. Мұса Розаны ерекше күтіп алды. Бірақ Мұса Розаны тастап Шымкентке аттанды. Шымкенттен Алматыға қайта оралған Мұса Розаны көруге құлшыныс білдірмеді. Тікелей эфирге кірген Мұсадан жұрт Роза жайлы сұрады. Ал Мұса Роза жайлы ештеңе айтпады. Тікелей эфир барысында Мұсаға Аружан қызымыз жазған болатын. Мұсекең Аружанды тікелей эфирге қосты. Эфир барысында сұмдық жайт орын алды. Аружан мен Мұсаны көрген Роза қызымыз тікелей эфирге кірді. Көрермендер Роза кірді деп жарыса жазды. Осы жайттан кейін Аружан қызымыз эфирден шығуға мәжбүр болды. Ал Мұса Розаға ештеңе айтпады. Көрермендер абдырап қалды. Розамен бәрі бітті ма? Неге Розамен кездесуге шықпадың? Сен үшін Қытайдан ат терлетіп келген Розаға не болмақ? Деп Мұсаның тікелей эфиріне жарыса жазды көрермен қауым. Мұны көрген Аруфандардың ауылында дүбірлі той. Наконец-то Роза мен Мұса бәрі бітті деп қуанышын жасыра алмады Аружанның қолдаушы апалары. Тағы да күтпеген жағдай. Бүгін Мұса Инстаграм арқылы «Бітті, Роза деген тақырып жабылсын» деген жазбасы көрерменді ойландырып тастады. Еске саламыз, Мұса соңғы кездері бұрынғы жұбы Агатамен кездесіп жүрген болатын. Тіпті караокеде ән айтып, түн ішінде атышулы романтикалық видео түсірген болатын. Мұса мен Роза арасында не болған? Қандай мәселе туындады? Ол жағы әзірге белгісіз.